6 жасқа келгенде менің әкем қолыма домбыра ұстатып, осыға ойнағанша домбыра тарт деп маған алғаш қолыма домбыра ұстатып, күні осы күйлерді деген бір енді шындығында 10-15 минутта, 20 минутта бір күйді үйреніп жүре беретін едім. Бәлі қоймай қол сауап отырды, сонда мен бірінші орын алып келдім. Содан бастап, сол олимпиаданың бәрінде 10-шы класс бітіргенше бірінші орын менікі болды. Әкем өнердің адамы болғанымен де, Розжан, бұл өнер деген қиын ғой. Өнердің жолы деген ауырлау болады. Сен басқа осы мына дәрігерлік оқуға түссең қалай болады деп. Сол көзіме жас мөлтектеп кетті да, өнер деген өзі бір құдірет зат. Бұл іште жатпайтын сияқты, сол жұмысымды да дұрыс жасай алмадым, екеуміз келісе алмадық. Маңғыстау ауданы Таушық ауылында 1952 жылы қарашаның 14-інде өмірге келіппін. Үйде үлкен атам болды Айдарбай, одан кейін әкем Айдарбай Тайман, анам Қилан қызы Рахима деген менің әке шешелерімнің ортасында мен еркелеп өмірге алғаш тұңғышы болып өмірге келіппін. 6 жасқа келгенде менің әкем қолыма домбыра ұстатып, осыға ойнағанша домбыра тарт деп маған алғаш қолыма домбыра ұстатып, күнде жаңа тамақ ішіп болғаннан кейін кешке жаңағы әндер үйретті. Қалғаны сүйген сәулем, Нұржамал, сосын мынау күйлер, қосалқа күйін Дәулеткерейдің, заманай күйі, халық күйі, міне сол күйлерді кішкентай күнінде басын үйретіп мені баулады. Менімен бірге біздің үйімізде ол кезде енді мына ағайындарымыздың бәрі мал ауылда тұрады. Қарабай Бақыт деген жиен ағамыз болды. Ода біздің үйде оқып жатты. Оған да домбыра үйретті. Сол екеуміз күнде жарысып жаңағы ол тартса, мен қызығып жаңа бірдемеден қалып қоятындай, маған берші, маған берші деп жаңа домбырасын қолыма алып алам, мен кішкене тартсам, ол алып алады. Сөйтіп тым жақсы домбыра үйрендік. Таушықта біздер 6 жасыма келгенде әкемнің қызметінің Тұшыбек ауылына, ол кезде Қызылтан қалқоз дейді, сол жаңағы клуб меңгерушісі болып қызметке орналасуына байланысты біздер Тұшыбекке менің 6 жасымда көшіп келдік. Үйде жаңа енді әкем жаңа баянда тартты, артынан келгенде мысалы Тұшыбекте далада отырып күнде кешке бір не ауылға біздер жаңағы алыстан құдықтан шелекпен су алып келеміз. Сол су алып жатқанда әкем үйдің қасында баян тартып жатады да, жаңағы вальстердің бәрін ойнап жатқанда бүткіл Тұшыбек ауылы соны тыңдап отыратын еді. Ешкім ештеңе айтпайды, тәкең баян тартып жатыр дейді, бәрі сондай. Сондай өнерлі ортаның әсерінен шығар енді, сосын ары қарай атамыздың да Айдарбай да күй тартқан адам, жаңағы шешелеріміз де кешке қарай жаңағы қайынсіңлісімен екеуі жаңағы әндерді сызылтып айтып отыратын. Сондай өнерге деген біздің махаббатымыз, құштарлығымыз сол бала күннен өзіміздің санамызға сіңді. Біз енді 10 бала болдық, 7 ұл, 3 қыз. Соның барлығы да қолына домбыра ұстайды. Барлығы домбыра ұстады. Әкем үйде үйретіп отырды. Бір ініме баян үйретіп отырды. Баянды мен андай ыдыстарды жаңағы ыдыс-аяқты жинап жүріп, ана інім ұға алмай жатса, мен уже сразу ұғып аламын да. Сосын ертең мынау былай ғой деп, сосын жаңағы көкем кетіп қалғаннан кейін ініме үйретемін жаңағыны. Сосын көбіне жаңағы үйде біздер пластинкамен үйрендік. Магнитофон болды. Магнитофонды жаңағы айналдырамын да Дәулеткерейдің күйлерін. Сосын мына Мұрат Өскінбаевтың ол кезде Маңғыстау күйлері енді сирек естіледі ғой. Соның жаңағы өрен деген күйлерін, өрлеу жай күйлерін, жеңісті. Сосын мына Ақжарманы Есірдің сол пластинкіден біздер сол бірнеше рет айналдырып отырып үйреніп аламыз. Памет деген енді жақсы ғой енді. Сонда тез үйреніп алатын едім мен осы күйлерді деген бір енді шындығында 10-15 минутта, 20 минутта бір күйді үйреніп жүре беретін едім. Үшінші класта 9 жастамын, Таушықта тастандықтың би күйін тарттым. Үшінші кластың баласымын ғой, содан әлі сол күй тартқаным ойымда сақталғанда,
басын бастадым, содан кейін білмеймін, қолым әйтеуір ойнап жатыр. Сол күйді аяғынан бір шықтым, барлығы. Енді барлығында орындық жоқ, көп балдар түрегеліп тұр алдымызда, концерт қой болып жатқан. Бәлі қоймай қол сауап отыр да, сонда мен бірінші орын алып келдім. Содан бастап, сол олимпиаданың бәрінде 10-шы класс бітіргенше бірінші орын менікі болды. 65-ші жылы Тұшыбектегі орта мектеп жабылды ғой. Онда санатория ашылды, санатория, туберкулезный санатория жаңағы. Ауасының жақсылығына байланысты Шуатпен емдейміз деп, сол Тұшыбекті таңдап, республика бойынша туберкулезный санатория қазде де бар ғой, соны ашты ғой, содан кейін мектеп жабылып, сол бізді де сол Тұшыбекте мектеп жабылғаннан кейін жаңа Жыңғылдыға бардық. Сонда 6-шы класстан бастап, 4-5-тен бастап бардық қой. Харесов Серік деген ағамыз болды. Ол кезде Атыраудан келді. Музыкальный училище бітірген кісі ғой деймін. Сол оркестр ұйымдастырып, сол Жыңғылдыда да мектеп жаңағы оркестр болды. Содан кейін он бітіргеннен кейін сол енді әкем өнердің адам болғаны менде бір күні өзіме айтты, жаңа Розжан, бұл өнер деген қиын ғой. Өнердің жолы деген ауырлау болады. Сен басқа осы мына дәрігерлік оқуға түссең қалай болады деп. Солай маған совет берді. Сосын жаңа Атырауға барып, өз алып барды, Атырауға барып, жаңағы медучилищеге мені тастап кетті. Соның экзамендердің бәрін 4-ке тапсырдым, бірақ конкурстан енді қалай екен білмеймін, фамилиям жоқ екен. Сосын жаңа сол кезде Балапашева қаншайым деген мынау осы Маңғыстаудың бірінші қобызшысы сол училищеде оқып жатқан жиен апам болып келеді ол кісі. Хадиша, қаншайым ғой ата негізгі. Иә, сол жаңағы репетицияда сол жақта бір мерекеде сол жақта қалған неге. Соған хат жаздым, ол кезде біздер хат жазамыз ғой. Хат жазсам 1-2-3-4 күннен кейін келіп тұр маған адрес бойынша Атырауға. Содан соған енді айттым, мен училищеге барғым келіп отыр деп. Училищенің экзамені бітіп кеткен. Приемный экзаменнің бәрі өтіп кеткен. Содан барғым келсе жаңағы Боздағыр Зақанды деген жаңағы оқу ісінің меңгерушісі бар, ағамыз болып кетті Маңғыстаудың кісісі, соған барайық дед. Соған жаңағы енді ауылда енді күй тартамыз ғой, жаңағы бір домбыраны әкеліп берді. Сонымен жаңағы ол қандай кісі деймін, ой барғанда көресің ғой, қап қара кісі дейді, қойшы деп. Келесі күні барды жаңағы, барсақ ағай отыр екен, қара торы кісі дей берсін сөзіміз ауырып. Жаңағы сосын жерде кіре ғой деп сөйдеді, жаңағы отыр қандай күй бересің білесің деді. Салған жерден Адайды білем дедім, Сарыарқаны білем, онда Адай тарта ғой деді. Адай тартып бердім, сосын Сарыарқаны тарт деді. Сарыарқа енді өзім жаңа сұлықпен үйренген ғой, қате жерлері бар шығар енді деп едім, жоқ қате болса қате болсын, тарта берді жаңа. Оны да тартып берді. Сосын жерде кішкентайдан кейін Роза, сен енді осы жаңағы училищеге түстің деді. Менің енді талантымды жаңа не қолалысымды білген ғой, сол көзіме жас мөлтектеп кетті да, қуанып алып содан келесі күні документтерін алып тап, содан осы музыка училищесіне түсіп кеттім. Сол Атыраудың колледжін училищесін бітірдік біздер 74-ші жылы. Сонымен Алматыға 74-ші жылы арман қуып Алматының консерваториясына бардық. Ол кезде оны айтса деген бізге арман кәдімгі дейді, соған қалайда бару керек, соны оқып бітіру керек. Енді ауылдан да 4 жыл оқыған деген бір талай оқу, жаңағы ата-анам қайтып келеді деп ойлап жүрді әкем. Содан өзім жайлап жаңағы шешеме айтып қоямын, мен оқуым керек мама, мен жалғастыруым керек оның деген, консерваторияны бітірмесе болмайды, ол жоғарғы оқу орны, келем білім алуым керек деп. Содан ана деген білесің ғой өзі, жаңа әкемізге айтпай жаңа ақшаларын бәрін маған салып ауылға келместен сон самолетпен Алматыға ұшып кеттік қой. Консерваторияда оқу деген күрделі, енді анау училищеде оқып жүргенде енді тек таңертеңнен кешке дейін домбырамыз арқамызда жүреді, сол тек отыра қалып домбыра тартамыз, басқа алаңдайтын ешнәрсе жоқ, сабақ оқимыз, отыра қалып домбыра тек. Содан Алматыға барғанда енді басқа
жаңа техникалық сабақтар қосылды ғой. Историяды, КПСС дейді, оның бәрін оқу керек. Мамандықты енді біздер сондай екінші орынға қойдық. Қай өнер болсын, оның қырсыры деген ол адамға шексіз ғой, өнер деген мұхит қой жатқан терең. Оның методикасы болады, бала оқытуын керек ертең. Ол баланы, мысал, бала деген неше түрлі шәкірт деген. Оның мінезі болады, оның өзінің жаңағы қабілеті болады. Соның бәрі менен жұмыс жасау, соның бәрін со құшаға үйретті сол. Сол консерваторияда ол кезде 5 жыл болды, бірақ мен 3-ші курста тұрмысқа шықтым. Қарағандының арғын Ахмаев Мирам деген нархозда оқитын жолдасым. Сол тұрмыс құрдық, сосын 4-ші курста үлкен ұлым өмірге келді, 78-ші жылы. Сол консерваторияны бітіргенде, енді жақсы бітіргеннен кейін мұғалім қылып қалдырды мені. Сонда консерваторияда 2 жыл ма, 2 жыл жарымдай жұмыс жасадым. Сосын екінші балама декретке кеттім. Сол енді өнер деген енді қалай деп айтуға болады, енді өнер адамы басына түскенде өзі біледі, өнер деген өзі бір құдірет зат. Ол іште жатпайтын сияқты, мен өзі күні ойлап қарасам, ол іште жатқысы келмейді, адамды жатқызбайды. Сол өнердің саласында жүруге, соны бір адамды бір сондай іштегі бір тыпыршып тұратын бір қасиет болады. Енді жолдасым сол енді өнер адам енді көп менің жаңағыдай салаға кеткенімді жақтырған жоқ. Енді сабақ беріп жүрдім сол. Содан кейін енді үш ұлым болды. Екінші ұлымды ата енеме апарып бастадым. Ол балам енді барғаннан кейін олардың қолында өмірден өтіп кетті. Сол екі ұлым. Содан кейін жұмысымды да дұрыс жасай алмадым. Екеуміз келісе алмадық, сонымен мен еліме қайтып кеттім, Маңғыстауға келдім. Екі ұлы үлкені енді жаңа әкесіне тартып, экономист болып кетті, нархозды бітіріп. Ол да баяннан, музыка мектебін баяннан бітірді. Катюшан жақсартатын еді. Енді оның екі баласы музыка мектебіне осы бірінші мектептен білім алды. Қазір енді балдардың да талғамы әртүрлі ғой. Олар техникалық нелерге биыл 11 бітіреді үлкені. Бітіргелі жатыр. Екі ұл бір қызы бар үлкен ұлымның. Кіші баламның, үлкен ұлымның аты Ерболат, кіші ұлымның аты Нұрболат. Нұрболаттың екі қыз, екі ұлы бар. Енді бұның да бір қызы домбыра тартады. Мен мына қазір құрық болғанмен Ералы болды ғой, Ералы ауылы. Сол Ералыда орын құлсарымыз ағамыз сонда клубта қызмет жасайды екен. Сосын музыка мектебі болды. Мен енді маманмын ғой, консерватория бітірген, сабақ беруім керек. Сол музыка мектебіне келіп орналастым, қосымша 85-ші жылы уже Маңғыстау маржандары деген ансамбль ұйымдастырыла бастады, ән-би ансамблі. Тек келгеннен сол ансамбльге концертмейстер болып отырдым. Содан 86-ші жылы оның арасында енді көптеген мына райондарға барып концерт қойып жүрдік қой, мұнайшылардың арасында концерт қойып жүрдік. 86-ші жылы бізді шетелге дайындады. Шетелге. Алжир мемлекетіне баруға дайындады. Алматыдан Қазақстанның қалық әртісі Алдаберген Мырзабеков ансамбльді келіп дайындады бір ай. Сосын Алик Маликович деген бидің балетмейстер келіп, сол би дайындады. Кілең мектептің ішіндегі қыздардан, мектептегі қыздар енді 15-16-тағы қыздар ғой, 14-15-тегі. Кілең жас қыздар 12 қыз. 15-тей инструменталистер, кілең жаңа орын сола. Соны дайындап, сосын ол кезде деген енді кеңес үкіметінің кезінде киімге де көп адам бір көңіл бөлмейтін еді қой. Жаңағы Алматыдан барып, осы облыстан 40 мың деген енді өзің ойлап қара, неше машина түседі. Сол 40 мыңға жаңағы Маңғыстау маржандарына киім тіктіріп әкелді. Оны тіктірген Нұрназым қаныш. Соны 86-шы жылы Алжирге барды. Бізді бастап барған Есен Көміскәлевш
ағамыз мына ерал осы не акиматтан ол кезде ералының есігін исполком бастығы сол шілдеде барып керемет жаңағы ояқтың халқы енді арабтар ғой аяғына жаңа сылан сегет үстеріне жаңа мәлінгене кілең резен киетін жаңа біздерді деген концертіміз өз алдына киіміз деген аналар деген біз ертегі көріп жүрген сияқтымыз дейді соңымыздан еріп жүріп біздің концертімізді көрді үлкен жетістікпенен сол не жаңағы арабтарды таңғалдырып келді содан кейін енді осы 87 жылы 88-89 жылдар енді бір өзім ойладым Ақтауға ауысайыншы деп Ақтауға осы Ақтауға келіп жаңа Бари Халелович деген кісі болды осы облыста өнерді қарайтын сол ағаға кіріп менің жағдайым солай екі кішкентай ұлым бар мен осы қаланың орталыққа ауысқым келеді жаңағы ол кезде бір музыка мектебі болды мына 5-ші микрорайондағы бірінші музыка өнер мектебі бұл 58-59 жылдан бастап ашылған мектеп қой көбі жаңа пианистер скрипачтар жаңа сондай не школ болды сонда тек қана үш біздің қазақ несінен домбырадан қобыздан үш мұғалім бар екен олар да орта білімді содан маған соны переводпенен алатын болып письмо жазып мен осы Ақтауға 87 жылы ауыстым ералдан үй берді маған бір айдың ішінде үй берді маман керек деп Свободина деген апамыз бол Людмила ау дей ма аты ұмытпасам сол кісі письмомен алдырып Ақтауға келіп сол музыка мектебінде мен жаңағы балдардан оркестр ұйымдастырдым жаңағы 20-ның үстінде балалар осы қаладағы ненің жаңағы үлкен мероприятияның барлығында жаңағы сол балдар оркестр шығып жүрді адай тартамыз көңіл ашар тартамыз сарыарқаның бәрін үйретіп қойдым 86 жылы айтпақшы мен ең алғаш рет маңғыстаудың күйлерін нотаға түсірдім оған сол мына ізбасар сыртанов ағамыз маған не магнитофонға жазылған не кассета берді содан есірдің белгісіз күйлерін түсірдім ақжелең жаңағы әлдей бөпен бұрынғы белгісіз күйлер тағы көптеген күйлерін түсіріп сол алғаш рет мен сол ералда жүргенде жаңағы онымысы жаңағыдан 21 күйлік мен брошюрка маңғыстау күйлерін нотаға түсіріп шығардым ...92 жылы жаңағы мына Нұрияз Мұқанович жаңағы рахатты мырза шөлден шақырды үй беріп жаңағы сол дирижер керек деп енді руководитель керек қой бәрін біріктіру үшін сосын мен бармын мына жерде Балапашева Хадиша неден келді құрықтан келді сол бәріміз алғаш 1992 жылы қаңтардың 9-ы болу керек мен ұмытпасам ақжарма ансамблін алғаш ансамбль ұйымдастырды аты қойылған жоқ сол 5-6 ай дайындалып сол жылы 92 жылы жазда енді жоқшылық әбіш кекілбаев ағамыз бар марқұм сосын президент жаңағы әйеліменен президент сосын мәдениет министрі еркеғали рахмадиев ағамыз сол 5-6 адам болып мына порттың ар жағында таудың үстінде екі үлкен ағаш үйді жаңа бір біріне қосып тігетін бір не бар екен ішінен кіріп сол қонағасы беріп сол кісілер келді ғой содан жаңағы енді мынандай қиыншылық кез болып жатыр шыдаңдар 5 жыл дейді бізге 5 жыл шыдасаңдар бәрі тамақ та келеді магазиндерге заттар да халықтың жағдайы жақсарады шыдау керек деп жаңа сол ол кезде бізде мәдениет басшысы төлеушов құжырғали содан бізді көрсетіп күй тартып жаңа ансамбльдің бас құралып жатқанын айтты ғой содан сол жерге жаңағы концерт көрсеттік сосын бір кезде жаңағы Нұрияз Мұқанович жүгіріп келатыр ай сүйінші мына ансамбль деген керемет екен жаңағы ертең күзде октябрь айында түркияда өтетін фестиваль бар екен жаңағы мына азия елдерінің деп соған еркеғали рахмадиевич мына ансамбліңді соған жіберемін деп айтты ал сүйінші деп оған бәріміз қуанып жаңағы сосын мен сол 92 жылы күзде біз түркияға бардық сол республика бойынша екі облыстан біреу жезқазғаннан ашылды біреу осы маңғыстау өнер колледжі ашылды ғой 93-те содан 93 октябрь айында
енді қазанда ашылды. Біздер октябрь болсадық, бала қабылдадық. 25-ті бала қабылдадық. Жаңағыларды сол өнер колледжі өмірге келді. Мына Абылай Тілепбергенов деген қазіргі Құрманғазы атындағы академиялық оркестрдің бас дирижері менің 7-8 жастан бастап дайындап, осы колледж бітіргізіп, Алматыға апарған менің шәкіртім қазір осы қазақтың мақтанышы. Мен кішкентай кезімде Роза апайдан сұрағанмын. Апай, сіз қанша үй білесіз, санын айта аласыз ба деп. Сонда апайымыз сәл ғана жымиып, мен 300-дің күйін білем ғой балам деп жымиып ғана бар еді. Сонда бұл 300 күй емес, балай қазақтың бөлінген кіші жүз, ұлы жүз, орта жүздің күйлерінің барлығын білем деген екен ғой. Сонда Роза апайдың тағы бір қасиеттілігі бұл, қай жердің күйін болмасын, шертпеге болсын, төртпеге болсын, қазіргі заман күйлері болсын, кез келгенін оң жамбасына жарастырып тарта беретіні рас. Және де ең үлкен қасиеттілігі апайдың бұл әрдайым дайындық үстінде, әрдайым ізденіс үстінде жүретіні бір ерекше сондай шәкіртке қасында отырған адамдарға шабыт береді. Шәкірттер деген көп. Алла Құдайға шүкір. Соның бәрі еңбекпенен келіп жатқан, сол өнерді сүю керек. Сосын талмай еңбекпенен. Қай қызметте еңбекті қажет етеді ғой. Күйді деген оқушыға бар жан тәнімен соны қалай түсіну керек. Күйдің тарихын, ол композитордың өмірбаянын бейнелеу арқылы солай түсіндіретін. Жай ғана жаңағы постановка дейміз ғой, қол қойылымнан бастап сол жаңағы күй тыңдаушыға қалай жету керек. Соның қырсырын бәрлігін егжейлі-тегжейлі түсіндіріп, кәдімгі баланың жүрегіне жеткізіп түсіндіреді. Сонда ғана шәкірт өзі сол ұстазының түсіндіру арқылы түсініп барып, сол күйді жеткізе алады деп солай үйретеді бір ерекшелігі. Қазірде де колледжде сабақ берем, филармонияда аздап барымыз керек болған кезде шақырат, оғанда рахмет, сондай өнерлі нелердің арқасында азаматтарын азамат. Осы менің өнерге деген өзімнің өмірім солай қалыптасты. Үлкен жетістіктерге жеттім. 1996 жылы Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген артист деген атақ келді. Президенттің жарлығыменен. Ортадағы алған орнына қарамастан өте қарапайым. Сонымен ол құнды. Оның дүниетанымы, бұл өмірге деген құштарлығы, туған жерге деген махаббаты, оның ішінде Маңғыстауға деген махаббаты, оның ішінде Түшібек жеріне махаббаты, оның тауларына махаббаты, ол ерекше. Оның өн бойынан туған өзінің күй туындылары сол махаббаттың жемісі деп ойлаймын. Тума талант деп бір айтуға болады, ал ол тума талантты ілгері өмірге өміршең етіп әкелген ол апамның өзінің еңбегі, еңбек қорлығы. Шәкірттер үйредік, қолымыздан келгенше әлі де қалық аталарымыздың күйін тартып жүрміз. Енді аман жүрсек әлі де күйді шығарармыз, күйімізді тарта берерміз. Енді ең керегі еліміздің аспаны ашық, жері аман, ұрпағымыз өсіп, осы егемендігіміз мәңгілік болып, осы тек ұзағынан болғай дегім келеді.